Бразилияның шығыс жағалауын үздіксіз жауған нөсердің кесірінен алапат топан су басты. Табиғи апаттан Эспириту-Санту штатында 6 адам қаза тауып, 45-і жараланған. 46 мыңнан астам тұрғын үйлерін тастап, қауіпсіз жерге қоныс аударды. Көпшілігі туыстары мен таныстарынан пана тапқан. 5 мыңдайы уақытша паналарға орналасты. Штаттың басым бөлігінде төтенше жағдай жарияланды. Топаннан әсіресе кофе алқаптарына орасан шығын келген. Синоптиктердің айтуынша, биылғы желтоқсан соңғы 90 жыл ішіндегі ең нөсерлі ай болып отыр. Жауын-шашын мөлшері әдеттегі қалыптан 2,5 есеге артып 700 миллиметрге жеткен. Мамандардың болжамы да көңіл көншітпейді. Жаңбырлы ауа райы жаңа жылға дейін сақталмақ. Толассыз нөсерден көршілес Минас Жерайс штаты да жапа шегіп отыр. Су тасқыны мен селдің жүруінен онда 4 адам мерт болып, 5 мыңдай тұрғын баспанасынан айырылған.